Елордада дарын жастар сыйлығының лауреаттары марапатталды. Ғылыми, шығармашылық, қоғамдық және спорттық салаларда жоғары жетістіктерге жеткен талантты жастар 10 аталым бойынша жеңімпаз атанды. Айта кетейік, байқау 1992 жылдан бері ұйымдастырылып келеді. Сол уақыттан бері 200-ден астам еліміздің дарынды жастарының еңбегі еленген. Бүгінде олар мемлекетіміздің танымал тұлғаларына айналды. Өткен жылдан бастап сыйлық көлемі 3 есеге ұлғайып, әр аталым бойынша жеңімпазға 600 000 теңге табысталды. Мемлекеттік дарын сыйлығына ие отқаныма өте қуаныштымын. Бұл менің бүгінгі дейінгі азды көпті еңбегіме, жалпы қашар қайратыма, дарыныма берілген үлкен баға деп есептеймін. Бұл ендігі мақсат осы биіктен қалмау, осы әрі қарай биік белестерді бағындыру, және де осы үлкен атаққа дарын сыйлығына лайық болу. Биыл жастар жылында 2 миллионға жуық жас мемлекеттің қолдауына ие болған. Жол картасы аясында жастарға шәкіртақы, грант беріп, жатақханамен қамтамасыз ету үшін сондай-ақ бизнесін дамытуға қолдау көрсетуге 3 миллиард теңге бөлінген. Келесі жылдың да қандай жыл екенін сіздер жақсы білесіздер. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы осы жастар жылын ары қарай жалғастыру үшін келесі жылды еріктілер жылы деп атады. Шынын айтқан кезде бізде қазір өте беделді еліміздің абыройын асырып жүрген ғалым, өнер, мәдениет қайраткерлері, спортшылар өсіп келеді. Мен Қазақстан үкіметінің атынан барлық жастарға осы мынау еліміздің абыройын, беделін асырып жүргендерің үшін үлкен рахмет айтам.